Бұл алғаш рет 5-ші, 8-ші, 10-шысыны оқушылары қазақ тілінен емтихан тапсырады. Бұл сынақтан топан су басқан ойыл және ырғыз аудандарының оқушылары босатылады. Ақтөбеліктер картоптың сапасына наразы. Жергілікті өнім жоқтың қасы. Ал көрші облыстан әкелінген шіріп жатыр деп шағымдануда. Прокурорлар жер қатынастары саласын тексерді. Нәтижесінде 156 миллион теңгенің жері мемлекетке қайтарылды. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Ақтөбеде жер бөлуде заңсыздықтар орын алған прокурорлар жер қатынастары саласын тексерді. Нәтижесінде 156 миллион теңгенің жері мемлекетке қайтарылған. Бау-бақша ұжымында ғимараттар мен құрылыстар салу үшін аумағы 1000 шаршы метр жер телімі берілген. Алайда әкімдік берген учаскі Самара-Шымкент халықаралық тас жолының бойына көшірілген. Ал қаланың бас жоспарына сәйкес бұл учаскі жасыл аймақ болып табылады және ғимараттар мен құрылыстар салуға тыйым салынған. Сонымен қатар учаскіні көшіру кезінде 3,9 гектар кадастрлық құны 102 миллион теңге құрайтын қосымша жер учаскісі бөлінген. Қазіргі уақытта прокурорлық қадағалау шараларымен заңсыз берілген 6 гектар жалпы сомасы 156 миллион теңгеден астам жер учаскесілері мемлекеттік меншігіне қайтарылды. Ақтөбе қаласының әкімдігі тұрғынға 0,1 гектар жер телімін берген, алайда бұл жер жасыл аймақ болғандықтан мұнда құрылыс салуға тыйым салынады. Сонымен қатар учаскені көшіру кезінде 3,9 гектар кадастрлық құны 102 миллион теңгені құрайтын қосымша жер учаскесі бөлінген. Прокурорлық қадағалаудан соң заңсыз берілген 6 гектардай жер мемлекетке қайтарылды. Ырғыз ауданына қарасты Құйылыс ауылында жексенбі күні бөгеттен су өтіп кетті. Бұған қатты жел тұрып, толқындардың күшеюі себеп дейді аудан әкімі. Жергілікті тұрғындар бөгетті қайта қалпына келтірген. Қазір мұнда бөгетті бекіту жұмысы жалғасып жатыр. Тауыпселік округі Құйылыс елді мекенінде көктемгі су тасқындарына байланысты 40 күннен бері суды тоқтату жұмыстары жалғасып жатыр. Осыған байланысты қазір 45 әскери қызметкерлер, жергілікті халықтың өкілдері 56 адам және 11 техника жұмыс жасап жатыр. Кешегі желдің қаттылығына байланысты, толқынның өте қатты соғуына байланысты бөгеттің 10 метр жерін алып кетті, бірақ оны біз 2 сағаттың көлемінде қайтадан орнына келтірдік. Біз қазір сол жерден ұзындығы 2 километрдей болатын тағы да қорғау жұмыстарын, яғни бөгеттерді бастап кеттік. Полицейлер ұрланған автокөлікті басқа аймаққа жөнелтпек болған ақтөбелікті ұстады. 19 сәуір түнде қаладағы көп қабатты үйдің ауласынан Лада Грант автокөлігі ұрланған. Келтірілген залал 3 миллион теңге. Күдікті көлікті эвакуатормен Алматыға жіберу кезінде ұсталды. Ол машинаның есігін бұзып ашқан. Кейін танысының гаражына жасырыпты. Ұсталған адам жеңіл автокөлікті Алматы қаласының тұрғынына 250 мың теңгеге құжатсыз сатқанын айтты. Ақтөбеде адам ағзасы үшін аса қажет витаминдерге бай көкөніс қоры жеткілікті ме? Олардың бағалары қандай болмақ? Қала тұрғындары арасында сұранысқа ие көкөніс ол картоп. Сауда желілерінде өнімнің бұл түрі келісі үшін 172 теңгеден сатылып жатыр. Картоп Қостанайдан әкелінген, жергілікті өнім жоқтың қасы. Әйтсе де тұрғындар картопты күн сайын тұтынуға дайын. Қазіргі картоп бағасы көңілімнен шығады, сатып алуға мүмкіндік бар. Бағасы үшін сапасы жағынан да болады. Мен аса қатты картоп жемеймін, денсаулығыма орай болмайды. Дегенмен үлкен дүкендерде көкөністердің түріне мән берсе екен дейм. Таза, бүтін, болса жақсы. Ырғыз бен Ойыл аудандарындағы мектеп оқушылары аралық емтихан мен қорытынды аттестаттаудан босатылды. Жалпы биыл өңірімізде 9236 түлек мектеп бітіруі тиіс. Білім басқармасында ғылар оқу жылын қорытындылады. Жаңа оқу жылында берілетін гранттар мен каникул кезінде балаларға арналған тегін үйірмелер жайлы баяндап берді. Айда қадыр жаңғызы тарқатады.
Облыс бойынша бұл оқу жылын 180 мұнан астам оқушы аяқтайтын болады. Оның ішінде 15 мұнан астамы 9 сынып оқушысы. 9 мұнан астамы 11 сынып бітіреді. Облыс бойынша 9 сынып бітірушілер арасында үздік аттестатқа 1423 түлек үміткер. 681 түлек орта білімді растайтын үздік аттестаттан үмітті. Сондай облыс бойынша 489 түлек алтын белгі алуы тиіс. Бұл облыста орын алған табиғи апаттың салдарынан ол және Ырғыз аудандарының оқушылары аралық емтихан мен қорытынды аттестаттаудан босатылмақ. Өңірде білесіздер, биылғы жылы су тасқынынан зардап шеккен аудандар бар. Ол жерлерде наурыз сәуір айларында 8 ауданда және Ақтөбе қаласында су тасқыны орын алып, бір қатар мектептерде оқу қашықтан ұйымдастырылғанын білесіздер. Қазіргі таңда бұл жағдай тұрақталып, оқу процесі негізінен дәстүрлі форматта ұйымдастырылуда. Сәуірдің соңына дейін Ойыл ауданында және Ырғыз ауданында 8 мектеп, барлығы 9 мектепте оқу процесі қашықтан ұйымдастырылған болатын. Биыл тұңғыш рет 5-8-10 сынып оқушылары қазақ тілінен емтихан тапсырады. Айта кетейік, бұл сынақтан су басқан аймақтар, атап айтқанда Ырғыз және Ойыл аудандарының оқушылары босатылып отыр. Облыс бойынша 78134 оқушы қазақ тілінен емтихан тапсырады деген жоспар бар. Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігінің бұйрығына сәйкес, бірінші рет қазақ тілі пәнінен барлық Қазақстан бойынша барлық мектептер қазақ тілі пәнінен емтихан тапсырады. Бұл жерде 5-8 сыныптың арасындағы оқушылар және 10 сыныптың оқушылары академиялық жыл аяқталғаннан кейін, яғни тыңдалым, айтылым, оқылым және жазылым критериялары бойынша қазақ тілі пәнінен жазбаша және ауызша нысанда емтихан тапсыратын болады. Бұл міндетті емтиханға жатады. Сондай-ақ, биыл облыс бойынша ұлттық бірыңғай тестін тапсыруға 8 мыңнан астам оқушы өтініш білдірген. Ол үшін арнайы 2 орын белгіленген. Біреуі қалада болса, екіншісі Шалқар ауданындағы тестілеу орталығы. Аида Кадыржанқызы, Влад Рогожов, Тәулік. Қоршаған ортаның тазалығына жауапкершілікпен қарау әр азаматтың міндеті. Осы орайда Ақтөбеде сенбіліктер өтуде. Мақсаты қаланың көркіне көрік қосу, тазалығы мен экологиялық жағдайын жақсарту. Дегенмен қала тазалығына жаны ашымай, тұрмыстық қалдықтарды белгіленбеген орынға тастайтындар да баршылық. Коммуналдық мекемелер тұрғындарды, әсіресе жастарды қоршаған ортаны ластамай таза ұстауға шақырады. Ағайынды Жұбановтар көшесі қоқыстан таза, тек қоқыс алаңынан аздаған қатты тұрмыстық қалдықтарды көруге болады. Габаритті қатты қалдықтарды тұрғындар өздері шығаруға міндетті. Дегенмен жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші, мердігер мекеменің жұмысынан бөлек тұрғындар да аймақты таза ұстауға тырысады. Сенбілікке шығып ауданды күл қоқыстан тазартады. Иә, жүрдік. Қашан жасадыңыз? Бір ай бұрын жасадық. Апрельде, сәуір айында. Сосын деген мына неге өзіміз деген барлығы ауылдағы нелерді бәрін краскілеп, нелерді скамейкілерді жасап, бәрін деген дұрыстап қойдық енді деген. Ал сіздің жалпы мына ауданыңызға қарасты мусор уақытылы шығарыла ма? Уақытылы шығарады. Иә, мусор уақытына шығарады. Бұрындай жоқ. Бірақ деген ана адамдар ремонт жасайды, не жасайды, соны шығарған соларды, не габарит, не көріне дейді ғой, олар деген толықтырады енді. Біздің ауламыз таза, сенбілікке де шықты, көше тазалаушы да күнде жинап отырады. Қоқыс алаңдарында арнайы бөтелкілер үшін жәшік қойылған, енді дәл осындай бөшке нан қиқымдар үшін орнатылса деген халықтың тілегі бар. Бөтелкілер, нелер бөлік тұр контейнер, оған да жинайды. Бірақ ана нені айтады ғой, қазір деген мусорды сортировка жасау керек деп, соған жасаған дұрыс еді деп ойлаймын. Иә, назар аудару керек болар. Себебі деген біз енді жайлап бастамасақ, шетелде деген әрбір жерде деген өзі солай жасалған. Әрбір неге нанға бөлек, иә, пластик дейді, не дейді, стекло дейді, әйнек дейді, бәріне бөлек бөлек жасасақ онда деген жақсы болады. Қаланың тазалығы үшін әрбір тұрғын атсалысу керек. Себебі тазалыққа бейжай қарасақ, бұл экологиялық апатқа әкелуі мүмкін. Аида Кадыржанқызы, Влад Рогожов, Тәулік. Таза Қазақстан экологиялық акциясы оң нәтижесін берді. Қаламыз тазарып, күл қоқыстан арылды. Тұрғындар жаппай сенбілікке шығып, көшеттер отырғызды. Ақтөбеліктер тек акция аясында ғана емес, жыл 12 ай шаһарымызды осы күйінде көргізгіміз келеді дейді. Сыпырам, жинайым, қыста қара шейім, мұз оям. Жалпы мына өзіңіз байқаған шығарсыз, қоқысты уақытылы шығарып тұра ма?
Коксу, казыр, мына контейнерді обрем алып атыр. Су тұра контейнерді обрем алып кетеді. Бұларда ек күнде берет адама, каждый день алады. Бұрынғыда емес жақсы. Жалпы аймақ таза дейсіз? Аймақ таза. Абсолютно. Ауданымыз таза, қоқыс уақытылы шығарылады. Қоқыс шығарып жүрген мамандарды да, техникаларды да байқаймын. Ондай көп тастамайды. Бұл енді осы мекеме жақсы мекеме. Уже 7 жыл болды істегеніме. Бұл Алматы ауданына қарасты Жансен Кереев көшесі тұрғындардың айтуынша арнайы техника қоқысты 2 күн сайын шығарып тұрады. Көп қабатты үйлердің ауласы да әзір таза. Алдымыз жаз ыстық күндері де айналамыз таза тұрса деген тілек білдірді. 21 мамырда еліміздегі мәдениет және өнер саласындағы қызметкерлердің кәсіби мерекесі. Атаулы күн тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығына сай 2013 жылдан бастап тойланып келеді. Бүгін Ақтөбеде мәдениет саласы қызметкерлері марапатталды. Рошан Сейсенбаева әңгімелейді. Мәдениет және өнер қызметкерлері күніне орай биыл 12 адамға мәдениет үздігі төсбелгісі табысталады. Олардың қатарында әншілер де, дизайнерлер мен телеоператорлар да бар. Қалада мәдениет пен өнер саласында 300-ден астам қызметкер жұмыс істейді. Облыс орталығында 7 мәдениет үйі мен 14 кітапхана бар. Бүгін мәдениет қызметкерлері күніне орай Ақшатыр демалыс орталығында, Гринланд демалыс орталығында салтанатты шара өтейін деп жатыр. Қала мәдениетіне үлес қосып жүрген, қала мәдениетіне қарайтын қызметкерлер, облыс әкімінің алғыс хаты мен қала әкімінің алғыс хаты мен марапатталады және мәдениет үздігі деген төсбелгілер табысталады. Қаланың 155 жылдығына орай өткізілетін негізгі мәдени шаралар мамыр айының басында басталған болатын. Бұл шараға қаладағы барлық мәдени ошақтар жұмылдырылды. Ертең қалалық мәдениет үй алаңында Билі Ақтөбе би фестивалі өтеді. Қаланың 155 жылдығына орай жылдың басынан өткізіліп жатқан мәдени көпшілік шараның барлығы да қаланың мерейлі жолына арналып жатыр. Қала күні аясында өтетін шаралар 1 мамырдан бастап алды бізде. Күнделікті шаралар әртүрлі жанрдағы байқаулар, кездесулер өтіп жатыр. Осы аптада бүгін мәдениет қызметкерлер күніне орай салтанатты шара. Ертең қалалық мәдениет үйі алаңының алдында Биле Ақтөбе деген би фестивалі өтеді. Бейсенбі күні қаладағы триатлон саябағында ерекше кітап көрмесі ұйымдастырылады. Бейсенбіде тағы да Астана саябағында поэзия кеші өтеді. Ал жұмада геолог мәдениет үйінде жыршылар байқауы, жексенбі күні этнофестиваль жоспарланып отыр. Бұл шараларды қорытындылайтын форум Ақтөбе тарихы деп аталады. Форум 28 мамырға жоспарланған. Үкіметте өткен брифингте ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек 2025 жылы ұлттық бірыңғай тест тапсырудың жаңа форматы пилот жоба ретінде іске қосылатынын айтты. Барлық сұрақтарды мазмұнды түрде қайта қарау керек болды. Өткен аптада бұл компонент аяқталды. Тест дайындауды әлемге әйгілі француз компаниясы жүргізді. Жаңа модель бойынша 350 тестолог дайындалды, деді министр. Ел жаңалықтары алдағы топтамада. Атырау облысында жасөспірім мотоциклмен 8 жасар баланы қағып өлтірген қайғылы оқиға 18 мамыр күні Индер ауданы Бөден ауылында болды деп хабарлайды Атырау пресс. Ауыр жарақат алған 1-ші сынып оқушысы ауруханаға бара жатқан жолда мерт болды. Тәртіп сақшылары наурызда бұл жасөспірімге жүргізуші куәлігінсіз мотоцикл жүргізген үшін әкімшілік хаттама толтырған. Алайда осыдан кейін адам өліне әкелген жол апатын жасап отыр. Алдағы 3 айда жұмыстар бітеді. Бозымбаев Орал қаласының су басқан саяжайларын аралады деп хабарлайды Қазтаг. Ірі компаниялар Батыс Қазақстанда су тасқыннан зардап шеккендерге тұрғын үй салуға және сатып алуға көмек көрсетпек. Вице-премьер тасқын салдарынан баспанасыз қалған тұрғындармен кездесті. Ол үйлер мен саяжайларды бағалау және техникалық тексеру айдың соңына дейін аяқталатынын айтты. Қазір 8,5 мыңнан астам адам үйіне оралған. 5 ауданда 357 үйдің құрылысы басталды. 5,5 миллиард теңге бөлініп жатыр. Бұл қаржы зардап шеккендерге үй сатып алуға жұмсалмақ.
Енді елімізде банк бірнеше несиесі барларға да автонесие берілуі мүмкін қарзы сұңғалы отырған қаржы ұйымдары жаңа көлік мінуге ниетті адамның борышын жүктемесіне қарамайды. Тек кейінгі 6 айдағы төлем тарихын ескереді деп хабарлайды Tengrinews.kz. Берешегін уақытылы өтеп жүрген борышкер банкке өтініш беріп автонесие рәсімдей алады. Бірақ көлік кепілге қойылады. Бұл бастаманы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі көтеріп отыр. Қаулыға сәйкес қарыз алушының борыш жүктемесі коэффициентін есептеуге қатысты бірқатар өзгерістер енгізілмек. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің бастамасы отандық автомобиль өнеркәсібін дамытуға бағытталған. Еңбек министрлігі жұмыс берушіні есебінен зейнетақы төлемдерін жүзеге асыру қағидаларын әзірледі деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Қағидаларға сәйкес жұмыс берушінің міндетті зейнетақы жарналары есебінен зейнетақы төлемдері көлемінде кемінде 60 күнтізбелік ай жарна аударылған зейнеткерлік жасқа жеткен мүгедектігі мерзімсіз немесе бірінші және екінші топ мүгедектігі бар адамдарға беріледі. Жұмыс беруші есебінен зейнетақы төлемдері өмір бойы тағайындалады. Елімізде енді медбикелер де диагноз қоя алады. Мамандық иесі науқастарды қабылдап, диагноз қоюға құқылы деп хабарлайды Елкезет. Денсаулық сақтау министрлігі бұл жаңашылдық дәрігерлердің жүктемесін азайтып, пациенттердің уақытын үнемдеуге әсер етеді деп мәлімдеді. Сондай-ақ, медициналық көмекті қолжетімді етуге мүмкіндік бермек. Емханаларда дәрігерлер мен мергерлердің міндетін қайта бөлу нәтижесінде орта медициналық қызметкерлерге науқастарды өз бетінше қабылдау құқығы беріледі. Ол үшін орта медициналық қызметкерлер арнайы бағдарлама бойынша білім алады. Оқу мерзімі қанша уақытқа жалғасатыны әзірге белгісіз. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Нұрпейіс Байғанин атындағы облыстық балалар кітапханасының ұжымы мерекелік концерт өткізді. Зеңбірек ескерткішінің алдына мектеп оқушылары, мұғалімдер мен қала тұрғындары да жиналды. Бүгін халықаралық шай күні, шай өндіру кең тараған Үндістан, Шри-Ланка, Бангладеш, Непал, Қытай секілді мемлекеттерде бұл дата аталып өтеді. Вакцинация денсаулық сақтаудың ең үлкен жетістігі. Бүгінгі таңда ол жұқпалы аурулардан қорғанудың ең тиімді, қолжетімді, қауіпсіз және үнемді әдісі ретінде танылды. Халықтың эпидемиялық сауаттылығы және жұқпалы аурулардың алдын алу үшін профилактикалық егулердің ұлттық күнтізбесі құрылды. Балаларға барлық профилактикалық егулер тіркелген жері бойынша тегін жасалады. Вакцинация жүргізу алдында дәрігер тексеру жүргізеді, анамнез жинайды, термометрия жүргізеді және ата-аналарды вакцинациядан кейінгі ықтимал жағымсыз сипаттамасымен таныстырады. Содан кейін ата-ана ақпараттық келісімді рәсімдейді, содан иммундау егу кабинетінде медбике жүргізеді. Вакцинациядан кейін 30 минут ішінде ықтимал аллергиялық реакциялардың алдын алу үшін емханада болу керек. Вакцинация туралы барлық сенімді ақпаратты egu.kz сайттан немесе учаскерік педиатрдан білуге болады. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келе ме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Небары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерле де rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Газетті телефоныңыздан оқыңыз. Күн сайын және тегін. Еврика әр қашан сізбен бірге. Телеграм және Инстаграмда жазылыңыз.
Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Шай ішсең көңілің жай, бүгін халықаралық шай күні. Шай өндіру кең тараған Үндістан, Шри-Ланка, Бангладеш, Непаль, Қытай секілді мемлекеттерде бұл дата аталып өтеді. Тек біз ғана емес, жер жаһанда шайға тәуелділер өте көп. Сондықтан әлемдік нарықта табиғи таза шай жетіспейді екен. Ал халқымыз үшін шайдың орны бөлек. Әріптесім Қарлығаш Үмітова ғажапсусының қыр сөрімен бөліседі. Шай қазақ үшін аса қадірлі сусын. Дастарханның сәні әр тамақта шай бірге жүреді. Кісі келді, кісі кетті деп дастархан жайылып, шай құйылып жатады. Кейде үлкендеріміз шай болмаса басым ауырды деп айтады. Мұндағысы жай ғана шай емес, бірге ас ішейік, бірге бас қосайық дегенге келеді. Шай қазақта кәдімгі ас ретінде қабылданып, әдет ғұрпына сіңіп кеткен. Шай ішкенде мен қара шай ішкен жақсы көремін ғой. Сүтсіз. Оның ішінде пиала деген шай жақсы көрем. Неге именно оны? Білмеймін, өзіме ұнайды. Уже пиала шай кетті 15 жылдан асты ішіп жүргенім мен. Өзіңіз таңдайсыз? Өзім таңдаймын. Қай жерге барсам да, магазинге, базарға барсам да, өзім сол пиала шайын аламын. И қара шай ішіп. Бас тартқан емес, бірақ кесе, екі ақ кесе көп дегенде. Күнде бірақ шесіз, де? Ешем ғой, осында. Какой пием? Мы любой пием. Біз кез келген шайды іше береміз, таңдамаймыз. Соңғы кездері шайдың өзектілігі жастар арасында жоғалып бара жатқандай. Біреуі зиян немесе еш пайдасы жоқ деген пікірде, біреуі кофеге бет бұрған. Қазір қаламыздың әр бұрышында кофе сататын дүңгіршіктер жетерлік. Отырып ішесің ба, жоқ әлде өзіңмен ала кетесің бе, өзің білесің. Ал демалатын орындарда сүтті шай емес, адамдардың түрлі жеміс шайларын ішіп отырғандарын байқаймыз. Әйтсе де сүт қатқан қою шайда өзектілігін еш жоғалтпайды. Қазақтардың шай ішуі рәсімге айналды. Қонаққа деген құрметті шайды кім және қаншалықты құйғанына байланысты ажыратылатын болады. Егер шайды кесеге толтырып құйып беретін болса, сіз шақырылмаған қонақ ретінде қабылданасыз. Шайды аздап, жартылай немесе кесенің түбіне құятын болған, алдымен сүт құяды, содан кейін барып шай құяды. Қазақстан үлкен ел және шай ішу рәсімі әр өңірде әртүрлі. Қырлаш Омитова, Жаслан Жубай, Тәулік. Абыз дала, аңыз дала Ақтөбе. Ақтөбе тарихы ғажайыптары мол өлке. 28 мамыр шаһарымыздың туған күні осыған орай бұған бүгін Нұрпейіс Байғанин атындағы облыстық балалар кітапханасының ұжымы мерекелік концерт өткізді. Зеңбірек ескерткішінің алдына мектеп оқушылары, мұғалімдер мен қала тұрғындары да жиналды. Нұрпейіс Байғанин атындағы облыстық балалар кітапханасы балалар мен жасөспірімдер шығармашылығымен бірлесе отырып Ақтөбе қаласының 155 жылдық мерейтойына орай Абыз дала, аңыз дала Ақтөбе атты мерекелік шараны ұйымдастырып отыр. Шарамыздың басты қонағы Қазақстан халық жазушылар одағының мүшесі, мәдениет саласының үздігі журналист, аудармашы, ақын Гүлсамал Төрединқызы Аймаханова киелі құтты мекен Ақтөбенің мерейлі мерекесімен құттықтап сөз сөйледі. Шара барысында балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығының және де Қазанғап балалар өнер мектебінің сондай ақ номер 48-ші орта мектептің жүрдер оқырмандары Ару қалам Ақтөбе атты әдеби сазды бағдарламаны ұсынды. Мерекелік шараға балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығы мен Қазанғап өнер мектебінің оқушылары қатысып, өз өнерлерін ортаға салды. Сондай ақ нөмірі 48-ші мектептің оқушылары Ару қалам Ақтөбе атты әдеби сазды бағдарламасын ұсынды. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандармен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйымен, Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз.
QR-коды бар жарнама. Рика товарнасымен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222 300. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық салаларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10-да және 20:40-та көріңіздер.